Талдықорғанда жасөспірімдер арасында ауыр атлетикадан Қазақстан чемпионаты басталды. Оған еліміздің барлық аймағынан 285 спортшы келген. Олар 6 күн бойы өз арасындағы кіл мықтыларын анықтайды. Талдықорғанда еліміздің үздік деген жасөспірім зілтеміршілер түгел жиналды. Қатарында түрлі деңгейде өткен жарыстардың жеңімпаздары мен жүлдегерлері бар. Жарыс барысында ұлдар мен қыздар 10 түрлі салмақ дәрежесі бойынша үздіктерін анықтайды. Дүбірлі доданың ашылу салтанатына еліміздің ауыр атлетика федерациясының басшылары да келді. Бәсекенің маңызы жоғары екендігін тілге тиек етті. Сонымен қатар олар жуырда Албанияда өткен әлем біріншілігінде ел құрамасы командалық есепте үздіктер қатарынан көрінгенін де жеткізді. Айта кетейік, отандастарымыз әлемдік додада 2 алтын 2 күміс медальға қол жеткізген. Албанияда қатысқан спортшыларымыз, чемпиондарымыз жүлдегерлер мұнда да қатысып жатыр. Сәулебеков Ерасыл екі дүркін әлем чемпионы бола тұра қазір мына жарысқа кеп тағы да қатысатын болды. Ол нені білдіреді десеңіз, жаңағы біздің арамыздағы бәсекелестік, бақталастық ауыр атлетикадағы сол жоғары. Ол дегенің қуанышты жағдай деп есептеймін. Бұл турнирде командалық есепте бас жүлдеден негізгі үміткер ұжым Жетісу облысының құрамасы. Жерлестеріміз жарыс бағдарламасына енген барлық салмақ дәрежесінде өнер көрсететін болады. Жетісулықтар сапынан 41 атлет бәсекеге түседі. Бұл тізімде бір халықаралық дәрежедегі 11 спорт шебері бар. 17 жасқа дейін ауыр атлеттер арасындағы жарысқа мықты спортшыларымыз түгел қатысады. Халықаралық дәрежедегі спорт шеберіміз Ли Надежда, болашағынан үміт күттіретін атлеттер Жуат Тұңғат, Ақжол Құрманбек, Марина Синицина, Алина Құрбановаларға сенім артамыз. Сонымен қатар турнир Жетісу аймағында өтіп жатқандықтан резервтегі спортшыларға да мүмкіндік бердік. Жетісулық атлеттер қатарында болашағынан зор үміт күттіретін спортшылардың бірі Ақжол Құрманбек. 16 жастағы өрен 4 мәрте Қазақстан чемпионы атанған. Биылда мықтылығын дәлдеп 67 келі салмақ дәрежесінде топ жаруды көздеп отыр. Спортқа қатысып жүргеніме 9 жылдан астам уақыт болды. Бұл спортқа мені тренерім өзі шақырған. Мен көшеде ойнап жүрген бала едім. Маған негізінде серпе көтеру қаттырақ ұнайды. Себебі ода кішкене демалып үлгересің. Мен ең көп көтерген көрсеткішім серпе көтеруден 145, жұлқа көтеруден 120. Бастарманым олимпийский чемпион болып, ата-анамның үмітін ақтау, тренерімнің үмітін ақтау. Қазақстан елін барлық әлемге таныту. Бұл жарыстың маңызы зор. Ел чемпионы атанғандар тамыз айында Үндістанда өтетін Азия біріншілігіне қатысатын болады. Онда үздіктер қатарынан табылып жатса, күзде Мексикада жалау желбіретін дүниежүзі чемпионатында ел намысын қорғайды. Ал Қазақстан біріншілігі сәуір айының 10 күні аяқталады. Жарқын Нұрланұлы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы.